Речни тұрғына лавындағы көпір қайта күрделі жөндеуден өтет, ал бұйыл ой шыңғыры ғана жөнге келтірледі. Облыс әкімі тұрғындардың шағымнан соң мұндағы жағдайды өзі көріп танысты. Кейін жолды дереу жауып, жөндеу жұмыстарын жүргізуді тапсырды. Қазіргі кезде ауа райы да қолайлы, жолаушылардың жедел қимылдауына мүмкіндік туып тұр. Шыңғырларды жою бойынша жөндеу уақытша шешім екенін атап өтемін. Жол өтпесінің бетін арматуралауды, гидро оқшаулауды, қорғаныш қабатын және асфальт бетон жабынын салуды қамтитын көпірді күрделі жөндеу келесі жылы мердігер ұйыммен кепілдік міндеттемелер шеңберінде жүргізіледі. Құрметті жерлестер, қабылданып жатқан шараларға, соның ішінде көпір бойынша қозғалысты шектеуге түсіністікпен және шыдамдылықпен қарауларыңызды сұраймын деп жазды облыс әкімі әлеуметтік желідегі парақшасында.